Бәріне сәлем! Бүгін бір ТикТокта хит пончиктарды жасаймын деп шештім. Мына ортасына қалып қойған шариктер ғой, соны деген қуырып алдым. Ең бірінші май қызғанша, одан кейін осы пончиктарымды салдым. Мен кішкене шамда болып істедім. Сол ортасын осылай не істейсіз ғой, короче, пальчик, ой, пальчик деп, о нет, палочкамен. Вот мынандай болып шықты. Менде көп шықты, несі көп. Сосын мынандай Қазақстан шоколад қалып қояды ғой, е, сол шоколад ертесіз сүріп қоясыз да, осындай болады. В общем, осылай бетіне қалып қойған посыпка саласыз. Үйде бір қалып қойған, холодильниктің түбінде жатқан ақ шоколадты аласыз, ертесіз, осылай, осылай, осылай әдемілеп шығасыз. Енді оны өзіңіз білесіз, не салсаңыз да бетіне. Осылай жасадым бәрін. Сол жағақ болды, тағы бір қалып қойған үйде. В общем, бәрі осылай болып шықты. Рецепт.